Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар және ұстаздар. Бүгін сіздермен бірге Өскемен қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің биология пәні мұғалімі Мукашева Құралай Қайырденовна. Сабағымызды бастамас бұрын, құрметті оқушылар, алдарыңызда көрсетілген слайдтағы суреттерді мұқият қарап, назар аударуларыңызды сұраймын. Суретке қарасаңыздар, тірі әлемнің, яғни тіршілік иелерінің әр түрлі түрлерін, сан алуан түрлерін көрулеріңізге болады. Сіздердің назарларыңызға қазір видео қойылым ұсынамын. Осы видео қойылымды қарай отырып, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қандай болатыны туралы ойлануларыңызды сұраймын. Құрметті оқушылар, сіздердің назарларыңызға ұсынылған видеодан біз өсімдіктер әлемінде кездесетін алуан түрлі өсімдіктерді байқадық. Ондай болса, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы қандай болады? Біздің бүгінгі сабағымыздың тақырыбы жалпы тірі ағзалардың көп түрлілігі. Ондай болса, бүгінгі біздің сабағымыздың оқу мақсаты ағзалардың алуан түрлілігі мен буын аяқтылар және хордалылар мысалында танысу. Бүгінгі біздің сабағымыздың нәтижесінде оқушылар әр түрді сипаттауда бинарлық номенклатураны пайдалана алады. Буын аяқтылар мен хордал жануарлардың кластарының негізгі ерекшеліктерін сипаттай алады. Буын аяқтылар мен хордалы жануарлар кластарының өкілдерін белгілері бойынша анықтап, салыстыра алатын болады. Тақырыпқа қатысты терминологияға келетін болсақ, бүгінгі біздің сабағымызда біз 6-шы, 7-ші, 8-ші сыныпта оқыған терминдерді есімізге түсіре отырып, жаңа терминдермен де танысатын боламыз. Оларға тоқталып өтетін болсақ, біріншіден, ең басты бұл жіктеу, яғни classification, бинарлы номенклатура, binary system, патшалық, kingdom, тип, филум, класс, отряд, ода, тұқымдас, туыс, genus, түр, species, хордалар, хардата, сүткоректілер, мамалия, құстар, авыз, жорғалаушылар, рептилия, қосмекенділер, амфибия, балықтар, писіс, буын аяқтылар, астропод,
шаян тәрізділер крустация, бунақ денелер инсекс, және өрмекші тәрізділер арахнида терминдерін қолданатын боламыз. Енді сіздердің назарларыңызға жалпы таксономиялық иерархия бойынша әртүрлі таксондар берілген. 8-ші сыныптың материалы бойынша сіздер таксономиялық иерархияны рет-ретімен қоя алуларын керек. Ондай болса, қазіргі біздің тапсырмамыз ретімен орналастыр деп атайды. Сыныптағы оқушылардың әр қайсы таксондарды рет-ретімен орналасуға тырысып көрсін. Берілген терминдер: патшалық, түр, тұқымдас, отряд, туыс, класс, және тип. Егер осы тапсырманы сәтті орындайтын болсақ, біздің дұрыс жауабымыз мынандай болады. Яғни, таксономиялық иерархиядағы әрбір категория таксон деп аталады. Жануарлар патшалығын сипаттауда 7 негізгі таксон бар. Олар kingdom, phylum, class, order, family, genus және species. Бүгінгі біздің сабағымыздың мақсатымызға сай, біз сендермен genus және species, яғни туыс пен түрге толығырақ тоқталып өтеміз. Сонымен келесі тапсырма. Сендердің алдарыңда кейбір таксондардың атаулары жасырылған бөлімдер көрсетілген. Яғни осы жіктеуді толықтыратын болсақ, біз саналы адам немесе homo sapiens-тің биологиялық жіктелуін анықтайтын боламыз. Ондай болса, әр қайсымыз ойланып, саналы адамды қалайша жіктеуге болатынын есімізге түсірейік. Жауабымызды тексеретін болсақ, сөзсіз патшалық animals, яғни жануарларға жатады. Filum – hordates, яғни хордалар типі. Класс – mammals. Сүтқоректілер класы. Отряд – primates, приматтар отряды. Family, яғни тұқымдас гоминидтер. Туыс – genus – homo. Ал түрі species homo sapiens болып табылады екен. Ондай болса, әрбір оқушы биология пәнінде саналы адамның осылайша таксономия бойынша жіктелуін біліп түсінуге қажет. Сонымен келесі тапсырма мынандай. Алдарыңызда берілген презентацияға мұқият қарайтын болсақ, алдарыңызда 4 түрлі жануар берілген, және олардың латынша атаулары көрсетілген. Біріншісі – Panthera leo, яғни арстан. Екіншісі – Panthera onca, теңбілшер. Үшіншісі – Panthera pardus, қабылан. Және төртіншісі – Panthera tigris, яғни жолбарыс көрсетілген. Құрметті оқушылар, осы берілген суретті мұқият зерттей отырып, берілген түрлерді не біріктіреді? Осы сұрақ төңірегінде ойланып көрсек. Латынша атауына назар аударуларыңызды сұраймын. Ондай болса, осы берілген төрт түрдің барлығы бір қабыландар туысына жатады екен. Ең алғаш рет биноминальды номенклатураны, немесе бинарлы номенклатураны биология ғылымына атақты биолог, жаратылыстанушы ғалым Карл Линней енгізген еді. Биноминальды номенклатураның мәні түрді екі атаумен атауда. Яғни, біріншісі genus, яғни туысының аты, екіншісі species, немесе түрдің аты. Ондай болса, алдыңғы тапсырмада ұсынылып отырған әрбір түр пантера деп аталатын туыспен біріктірілген екен, немесе қабыландар туысымен. Ондай болса, биноминальды номенклатураның мәні түрді екі атаумен атауда.
Бірінші атауы ол туыстың аты болса, екінші атауы осы нақты түрдің атауы болып есептеледі. Туыстың аты ылғида үлкен әріптен жазылады, ал түрдің аты кішкентай әріптен басталып жазылады. Енді қазір сіздерге тағы да бір тапсырманың үлгісі берілген. Үлгіде төрт түрлі түрдің әр түрлі таксондардағы белгіленуі беріліп тұр. Ондай болса, бірінші сұрақ мынандай. Кестеден бір-біріне жақын келетін екі түрді таңдау қажет. Дұрыстап ойланып, осы тапсырманы орындап көруге тырысайық. Екінші сұрақ. Қай түр тізімдегі басқа түрлермен туыс болып келеді? Бірінші сұрақтың жауабын тексеретін болсақ, сөзсіз бір-біріне жақын екі түр бұл бірінші және төртінші түр болып есептеледі. Ал қай түр тізімдегі басқа түрлермен туыс болады десек, үшінші түр басқа түрлерге туыс болмайтынын анықтап тұрмыз. Яғни қалған бірінші, екінші және төртінші түрлер бір-біріне туыс болып келеді. Келесі бір тапсырманың түрі алдыңғы тапсырмаға ұқсас, бірақ бұл жерде әрбір таксонның латынша атаулары берілген. Яғни, kingdom animalia, phylum chordata, класс рептилия, ода анура және family әртүрлі болып келеді. Бірінші сұрақ. Қай түрлер бір-біріне өте жақын туыс болып келеді? Егер өте жақын туыс болып келетін болса, сөзсіз біз туыстағы латынша атауға назар аударуымыз қажет. Екінші сұрақ. Қайсы түр басқалармен туыс болып келеді? Яғни, тығыз жақын емес, бірақ туыс болып келетін түрді анықтау керек. Ондай болса, бұл тапсырмадың нақты дұрыс жауабы буфа туысы бір-біріне буфа когнатус және буфа-буфа бір-біріне өте жақын түрлер болып есептеледі екен. Ал хила немесе хилиде тұқымдасына жататын хила туысы қалған үш түрден алшақ болып келетінін нақты кестеден ажыратып көруге болады. Ондай болса, жаңағы алдымызда берілген латынша атаулардың барлығы амфибиялар немесе қос мекенділерге жататынын көріп отырмыз. Біріншісі бұл түрлі түсті бақа, екіншісі құрбақа, үшіншісі кәдімгі құрбақа және төртіншісі жасыл бақаға жатады екен. Яғни осылайша бақалардың туыстық қарым-қатынасын кестеге орналастыру арқылы бинарлы номенклатура бойынша атауларынан да ажыратуға болады. Сонымен, құрметті оқушылар, біздің алғашқы мақсатымыз бұл бинарлы номенклатураны білу, түсіну және оның ерекшеліктерін анықтау болатын. Ондай болса, қазір 20 секунд уақыт беріледі. Осы 20 секундтың ішінде әрбір оқушы мынандай сұрақ төңірегінде ойланып, осы сұраққа жауап беруіне тырысу қажет. Бинарлы номенклатураның биология ғылымында қандай маңызы бар? Ондай болса, осы сұрақ төңірегінде ойланып көрейік. Сонымен, бинарлы номенклатура биологияда өте үлкен орын алады. Себебі, түрлердің бинарлы номенклатура бойынша латынша туыс және түр атауымен, қос атауымен аталуының маңызы өте зор. Себебі дүние жүзінде бірнеше мыңдаған тілдер бар. Егер әрбір мемлекет, әрбір ел түрді өз тілінде атайтын болса, онда біздің систематика ғылымында хаос орнаушы еді. Сондықтан да Карл Линнейдің ұсынған бинарлы номенклатурасы биология ғылымының систематика саласына өте үлкен зор үлес қосты деп ойлаймын. Менің осы ойыммен келісет деп үміттенемін. Сонымен біз бүгінгі сабағымыздың екінші бөліміне көшеміз. Ондай болса, сіздердің назарларыңызға қазір видео қойылым ұсынылады.
Осы видеоны мұқият қарай отырып, оның басты кейіпкерлеріне назар аударуларыңды сұраймын. Членистоногие – сегментированные животные с конечностями, состоящими из отдельных частей – члеников. Это самый большой по числу видов тип животных. Он объединяет очень разные, зачастую непохожие организмы. Одни из них, такие как ракообразные, живут в воде. Другие представители этого процветающего типа освоили сушу. Настоящие сухопутные животные – это многоножки, насекомые и паукообразные. Ондай болса, егер де біз видеоны мұқият қарайтын болсақ, жер бетінде ең көп таралған тип буын аяқтылар типінің өкілдерін видеодан қарадық. Енді сіздердің назарларыңызға келесі слайдта бірнеше жануарлардың түрлері көрсетілген. Осы түрлердің ішінен буын аяқтылар типінің өкілдерін таңдау қажет. Мұқият қарап, буын аяқтылар типінің өкілдерін ажыратуларыңды сұраймын. Ондай болса, ең бірінші буын аяқтылар типінің өкілі бұл жәндіктерге жатады. Екіншісі шаян тәрізділер және өрмекші тәрізділер екен. Балалар, буын аяқтылар типінде неше класс бар? Буын аяқтылар типі үш негізгі үлкен кластарды біріктіреді. Олардың біріншісі суда тіршілік етіп, желбезекпен тыныс алатын шаян тәрізділер класы. Екіншісі, тек қана құрлықты меңгеріп мекен ететін өрмекші тәрізділер және ауада да, құрлықта да, суда да тіршілік ететін жер бетінде өте көп тараған бунақ денелілер немесе жәндіктер немесе насекомдар класы екен. Ондай болса, балалар, бүгін біз осы жалпы буын аяқтылар типінің сипаттамасын есімізге түсірейік. 7-8 сыныптағы барлық білімімізді осы тақырыпты қайталауға атсалысайық. Сонымен, егер есімізге түсіретін болсақ, буын аяқтылар мекен ету ортасы құрлық ауа, топырақ, су қоймалары және тірі ағзалар болып табылатынын білеміз. Тіршілік әрекеттері бойынша олар емін еркін қозғалатын, адам, өсімдікте және де жануарларда тіршілік ете алатын паразиттер екенін білеміз. Дене симметриясы сөзсіз екі жақты немесе билатералды симметрия болып табылады. Дене мөлшері ең кішкентайлары 0,1 мм-ден басталып, 1 мм-ге дейін жетеді. Тері жабыны көп қабатты хитинденген кутикула болып табылады. Қозғалыс мүшелеріне бунақталған аяқтары, дене қуысы гемолимфамен толтырылған миксоцель. Көбеюі жынысты жолмен жүзеге асады, және де кейбір түрлерінде партеногенез және тірідей туу процесі кездеседі. Дамуы екі түрлі жолмен жүзеге асады. Есімізге түсіретін болсақ, олардың дамуы толық метаморфоз және толық емес метаморфоз болып табылады екен. Толық метаморфоз кезінде жұмыртқа, дернәсіл, қуыршақ, ересек ағза және имаго болса, толық емес метаморфоз кезінде жұмыртқа, дернәсіл және имаго сатылары ғана болады. Ондай болса, бұл жерде қуыршақ және ересек ағза сатысы жоқ. Сонымен, әрбір кластың сыртқы құрылыс ерекшеліктеріне біраз тоқталып өтейік. Алдарыңда берілген суретке мұқият қарайтын болсаңдар, шаян тәрізділер берілген. Шаян тәрізділердің денесі нақты екі бөліктен құралады. Ол бірігіп кеткен бас көкірек, немесе бас кеуде және құрсақ бөлігі. Аяқтарының саны 5 жұп болып табылады. Алдыңғы аяқтары қысқышқа айналған және ұзын, сонымен қатар қысқа екі мұртшасы болады. Мұртшалары сипап сезу,
және тепе-теңдікті сақтау мүшелері ретінде қызмет атқарады екен. Келесі класс бұл өрмекші тәрізділер классы. Өрмекші тәрізділердің сыртқы құрылыс ерекшеліктеріне қарайтын болсақ, олардың денесі де бірігіп кеткен бас пен көкіректен және құрсақтан құралады. Өрмекші тәрізділердің басты ерекшеліктері осы болып табылады екен. Келесі жер бетінде өте көп таралған класс бұл жәндіктер немесе бунақ денелер классы. Жәндіктер классының алдыңғы екі класстан ең басты ерекшелігі олардың бас және кеуде бөліктері бір-бірімен бірікпеген. Сонымен қатар, ұшуға бейімделгендіктен олардың жұп қанаттары болады, қанаттарының құрылыс ерекшеліктеріне байланысты бұл классты біз бірнеше отрядтарға жіктейді екенбіз. Сонымен қатар құрсақ бөлігі және 6 аяғы, немесе 3 жұп аяқтары болады. Енді бүгінгі білімімізді, алған білімімізді арғарай жетілдіріп, ойымызды жинақтау үшін сендерге қалыптастырушы бағалау жұмысы ұсынылады. Ондай болса, бірінші тапсырмамнандай. Суретте буын аяқтылар типінің өкілдері бейнеленген. Олардың әрқайсысы қай класқа жататынын анықта. А, Б және В. Мұқият ойланып, олардың қай класқа жататынын анықтайық. А суретінде бұл шаян тәріздестердің өкілі берілген. Б суреті өрмекші тәріздестерге жатады, ал В суреті сөзсіз жәндіктер немесе насекомдарға жатады екен. Келесі тапсырма мынандай. Үш түрлі кластың әр түрлі берілген белгілерді үш түрлі класқа жіктеп, олардың сәйкесінше келген бөлігіне плюс таңбасын қою қажет. Ондай болса, бірінші белгі мынандай. Денесі хитинмен қапталған. Екіншісі, денесі бас, көкірек және құрсақтан тұрады. Үшінші, бас пен көкірек бірігіп, бас көкіректі құрайды. Келесі, бас бөлігінде бір жұп күрделі көздер орналасқан. Келесі, мұртшалары жоқ. Одан кейінгісі, екі жұп мұртшасы бар, бір жұп мұртшалары бар, аяқтары бунақталған, үш жұп аяқтары бар, төрт жұп аяқтары бар. Аяқтарының саны әртүрлі. Ас қорыту жүйесінде үгіту және шайнау бөлімдері бар. Көздері қарапайым, күрделі көз, желбезек арқылы тыныс алады, трахея мен өкпе қапшықтары арқылы тыныс алады, тек трахея арқылы тыныс алады, жасыл бездер арқылы бөліп шығарады, мальпеки түтікшесі арқылы зәр шығарады. Барлық өкілдерінде улы бездер болады. Осы тапсырманы мұқият қарап шығатын болсақ, біз үш класты өздерінің сыртқы белгілері арқылы нақты ажырата алуымызға болады екен. Келесі тапсырма балалар топ пен орындауға арналған. Яғни әрбір топ өзінің бунақ денелер класына жататын отрядтарды таңдап алып, олардың құрылыс ерекшеліктерін зерттеу жұмысын жасайды. Бұл зерттеу жұмысында интернет желісін қолдануға болады. Яғни біріншісі ауыз аппаратын анықтау, екіншісі қанаттарының ерекшеліктерін анықтау, үшінші даму типі және нақты қандай өкілдер мысал ретінде келтірілген. Отрядтарға келетін болсақ, бірінші отряд тура қанаттылар, екіншісі тең қанаттылар, үшіншісі жартылай қатқыл қанаттылар, келесі қатқыл қанаттылар, одан кейінгісі қабыршақтылар, келесі жарғақ қанаттылар және қос қанаттылар. Балалар, ондай болса, бүгінгі буын аяқтылар типі бойынша алған білімімізді қорытындылап, оны бір жүйеге келтіру үшін ақпараттың көптігіне байланысты мен сіздерге mind map жасауды ұсынамын. Яғни сіздердің назарларыңызға қазіргі презентацияда mind map-ты жасау әдістері көрсетілген. Ондай болса, сендер өздерің тырысып, осы буын аяқтылар типінің ерекшеліктерін бір кестеге
орналастыруларыңа болады. Мұқият назар аударып қарасаңдар, бұл жерде бірнеше түс алынған екен. Яғни жасыл, күлгін, қызыл, көк және басқа да түстер. Мен сендерге мысал ретінде өзімнің жасаған mind map әдісін көрсетемін. Бірақ әрбір оқушының өзінің шығармашылық деңгейіне байланысты, өзінің көз қарасына, талғамына байланысты бұл mind map-ты арғарай жақсартып, өзіне ықшамдап, өзіне ыңғайлап жасауына болады. Ондай болса, ең ортаңғы бөлікте буын аяқтылардың жалпы сипаттамасы сөзін орналастырдым. Одан кейін олардың нақты сипаттамасын көрсететін бөліктер, яғни ішкі құрылыс ерекшеліктері, сыртқы құрылыс ерекшеліктері, сезім мүшелері және жіктелуі немесе классификациясы қалайша жүзеге асатынын орналастырдым. Ондай болса, сыныпта әрбір оқушы өзінің көп ақпаратты бір жүйеге келтіру үшін осы әдісті қолдана отырып, білімін және өзінің жалпы ой өрісін дамытып, бір жүйеге келтіру үшін осы әдісті тікелей қолдануына болады. Сонымен балалар, егер біздің сабағымыздың мақсатына оралатын болсақ, келесі біздің қарастыратын типіміз, зерттеу объектіміз бұл хордалылар типі болып табылады. Ондай болса, хордалылар типі бойынша жалпы біздің қандай біліміміз бар екен? Осыны ойлана отырып, алдарыңда берілген ассоциациялық картаны толтыруларыңызды сұраймын. Яғни, хордалылар типі қандай ерекшеліктерге ие? Сендерге көмек ретінде алдарыңда хордалылар типтерінің өкілдері берілген. Яғни, назар аударып мұқият қарасаңдар, хордалылардың мысал ретінде балықтар, бақалар, кесіртке мен жыландар, құстар және жыртқыш аңдар да жатады екен. Ондай болса, хордалылардың жалпы сипаттамасын ықшамдап, ең негізгі-негізгі ерекшеліктерін менің презентациямда берілген, соған назар аударып қарайық. Біріншісі, денесі екі жақты симметриялы, яғни билатеральды симметрияға ие. Дене мөлшері 1 сантиметрден 33 метрге дейін жетеді. Тері жабыны мен оның туындылары бар. Дене қуысы цилом, метамерия құбылысы бар. Хорда төменгі сатыларда өмір бойы сақталса, омыртқа жотасы жоғарғы сатыдағыларда пайда болады. Жүйке жүйесі невроцель сұйықтығына толы омыртқа жотасынан тұрады. Ас қорыту жүйесі алдыңғы, ортаңғы, артқы шектен құралған. Өкпе және желбезек арқылы тыныс алады. Қан айналуы тұйық. Зәр шығару мүшелеріне тұлға және жамбас бүйректері жатады. Барлығы дерлік дара жынысты және жынысты жолмен көбейеді. Ондай болса, келесі сендердің назарларыңа ұсынылып отырған әдіс бұл Learning Cafe деп аталады. Яғни, әрбір оқушыға 6 түрлі суретте берілген өкілдерді таңдап алып, оларды зерттеу жұмысы ұсынылады. Бұл тапсырманы орындауда да оқушылар сөзсіз қосымша ақпарат құралдарын, кітаптарды, анықтамалықтарды және интернет желісін пайдалануына болады. Қарастыратын критерийлер: біріншісі – өкілдері, екіншісі – оларға тән тері жабыны, келесі – аяқтары, тыныс алуы және қан тарату жүйесі. Әрбір жұп өзінің тапсырмасын орындағаннан кейін келесі бір жұпқа немесе топқа барып, өзінің алған презентациясын немесе кестесін түсіндіреді. Яғни, әрбір класқа тән қандай ерекшеліктер бар екенін, олардың өкілдерін және отрядтарын сипаттап береді. Солайша, ауқымды тақырыпты, яғни хордалылар типіне тән ерекшеліктерді әрбір оқушы өзі зерттей отырып, басқа оқушыларға түсіндіреді және басқалардың білімін
өзіне жазып, біліп алады. Келесі тапсырмамнандай. Кім екенін тап. Сендердің алдарыңа әр түрлі омыртқалы жануарлар ұсынған. Ұсынылған. Осы омыртқалы жануарларды мұқият қарап, олардың қайсы қай класқа жататын анықтау керек. Яғни, олар сүтқоректілер ме, балықтар ма, жорғалаушылар ма, қос мекенділер ме, әлде құстар ма. Бұл тапсырма өте оңай болғанымен, кейбір оқушыларға қиындық туындатуы мүмкін. Сондықтан да мұқият қарап, осы тапсырманы орындап тырысып көрейік. Жақсы, ондай болса, құрметті оқушылар, бүгінгі біздің сабағымызды қорытындылай отырып, мен сендерге мынандай әдісті ұсынамын. Сендердің алдарыңда куб берілген. Осы кубтың төрт бөлігінде төрт түрлі түспен берілген түйін сөздер көрсетілген. Олардың біріншісі болжау, екіншісі түсіндіру, үшіншісі қорытындылау және бағалау болып табылады. Яғни, болжау сұрақтарында оқушы өзінің болжамын, яғни, берілген сұраққа қалайша жауап беруі мүмкін, немесе, келесі тақырып қандай болуы мүмкін, немесе, алдыңғы тақырыппен қандай байланыс болуы мүмкін төңірегінде ойланады. Түсіндіру кезінде осы сабақта ең қиын болған қандай да бір терминдерге қайтадан оралып, оларды қосымша түсіндіре кетуін сұрауы мүмкін. Қорытындылау кезінде жалпы сабақтың түйін ойын, яғни осы сабақты қорытындылау қажет. Бағалауда оқушы өзінің алған білім деңгейіне, немесе өзінің сыныптастарына, құрдастарына баға беруі мүмкін. Бірақ ең тиімдісі өз-өзіне баға беру. Осы сабақта мен нені түсіндім, не мен үшін өте қызықты болды, қандай қиыншылық туындады, нені түсінбедім, қандай сұрақтарым пайда болды. Ондай болса, сұрақтарға назар аударып қарайық. Біріншісі, болашақта тірі ағзаларды жіктеудің жаңа әдісі пайда болуы мүмкін бе? Бұл сөзсіз болжам болып табылады. Ондай болса, осы сұрақ төңірегінде ойланып, осы сұраққа жауап беріп көрейік. Болашақта тірі ағзаларды жіктеудің жаңа әдісі пайда болуы мүмкін, бірақ оның қандай түрде болатыны ол тек қана сол зерттейтін адамға байланысты. Немесе оқушыларда қандай да бір өздерінің идеялар пайда болуы мүмкін. Яғни болашақта тірі ағзаларды қазіргі классикалық жіктеуден басқаша жіктеу формасына келтіруі де мүмкін. Келесі сұрақ. Сабақта қарастырылған қабыландар туысын қандай белгілер бойынша сүтқоректілерге жатқызуға болады? Яғни, бұл жерде біз бинарлы номенклатура мен жалпы хордалыларға тән ерекшеліктерді талдай кетуіміз керек. Сүтқоректілердің басты ерекшелігі олардың ұрпақтарын сүтбездерінен шығатын сүтімен қоректендіру, ұрпағына қамқорлық көрсету және сүт істерінің болуында. Яғни осында ерекшеліктерді оқушы ой елегінен өткізіп, нақты жинақтап түсіндіруі қажет. Келесі, жаңа сабақтың түйінді ұғымдарын ата. Түйінді ұғымдар әрбір оқушыға әртүрлі түйінді болуы мүмкін. Мысалы, кейбір оқушылар үшін термин сөздер маңызды болса, кейбір оқушылар үшін қандай да бір жалпы түрлердің ерекшеліктері әсер қалдыруы мүмкін. Ал кейбір оқушылар видеодан қалған әсерін түйінді ұғым ретінде сипаттауы мүмкін. Яғни, бұл да оқушылардың қабілеттеріне байланысты. Яғни, аудиал, визуал немесе кинестетик болуларына байланысты болуы мүмкін. Келесі, соңғы сұрақ, бұл тақырып бойынша өзіңнің материалды меңгеру дәрежеңді 5 балдық көрсеткішпен бағала. Яғни бұл бағалау болып табылады. Әрбір оқушы өзінің бүгінгі сабақта алған білімін
5 балдық немесе басқа да балл көрсеткіштері бойынша немесе шкала бойынша бағалауы мүмкін. Бағалап болғаннан кейін мұғалім бұл жерге комментарий жазуын сұрауы мүмкін. Яғни, егер сен жоғарғы балл қойсаң, неліктен сен бұл жоғарғы балл көрсеткішін көрсетіп отырсың? Қысқаша комментарий жазып өтсе, не түсінікті болды? Қандай осы сабақты келесі жылы өткізуде қандай да бір ұсыныстарың бар ма? Немесе ең төменгі балл көрсеткішін көрсететін болса, онда неліктен осындай төменгі балды көрсеткішті белгілеп отырғанын туралы комментарий немесе анықтама жазып кетуін сұрау. Яғни бұл келесі сабақты жоспарлауда рефлексияға өте қажетті, өте маңызды болып табылады. Ондай болса, құрметті оқушылар және әріптестер, бүгінгі біздің сабағымыз өзінің мәресіне жетті. Сабақ егер сабақ бойынша қандай да бір сұрақтарыңыз болса, сабақ бойынша деректерді сіздер онлайн сабақ бойынша барлық ақпараттарды moodle.niz.edu.kz сайтынан таба аласыздар. Назарларыңызға рахмет.